Қытайдың Нанкин қаласында өткен жасөспірімдер арасындағы екінші олимпиада жеңімпаздарына 2 миллион теңгеге жуық ақшалай сыйақы табысталды. Қазақстан Республикасы премьер-министрінің орынбасары Гүлшара Абдықалықова бүгін жас спортшылармен жүздесіп, байрақты бәсекеде жақсы нәтиже көрсеткендер үшін алғыс білдірді. Айта кетейік, Қазақстан құрамасы 3 алтын, 1 күміс, 4 қола жүлдемен оралып, жалпы командалық есепте 21-ші орынға табан тіреді. Алтыннан алқа таққан жасөспірімдер 1 миллион 820 мың теңгеге ие болса, күміс медаль еленген боксшыға 910 мың теңге табыс етілді. Үшінші орынға 540 мың теңгеден берілді. Сондай-ақ спортшыларды дайындаған жаттықтырушылардың да еңбегі бағаланды. Келесі олимпиадаларға жақсы резервтер дайындалып жатыр. Жастар да өз күштерін көрсетіп жатыр. Елімізде көптеген спорт алаңдары, спорт ғимараттары салынып жатыр. Енді сіздер соны ақтап, бүгін бір қуанышты жағдайда отырмыз. Сол сіздерге үлкен алғысымды білдіремін. Бұл жеңіске жетуім осы бірінші бір Алланың арқасы, екінші осы әке-шешемнің, бапкерлерімнің арқасы. Бұл жеңіске жеткеніме өте қуаныштымын, өйткені еркін күрестен ең бірінші қазақ болып есептелемін олимпиада ойындарын ұтқан. Қазақтың көк байрағын желбіретіп, әнұранын ойнатқаныма өзіме қуаныштымын. Бұл менің ғана жеңісім емес, бүкіл қазақ елінің жеңісі.